Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Диас Кезет. Достар, кешірім сұраймын, арнада видео шықпағаны өте ұзақ уақыт болды. Енді, достар, үзбей видеолар шығаратын боламын. Иә, достар, тақырыпта көріп отқандарыңыздай, бүгін мен сіздерге конкурс ұйымдастырып отырмын. Яғни ол конкурсқа қатысу үшін өзінің шарттары бар, сол шарттарды орындап кетіңіздер. Ал енді біз сол шарттармен танысуға кеттік. Ал, достар, шарттарға келетін болсақ, бірінші шарт: менің Диас Кезет арнасында өздеріңізбен бірге 10 адамды тіркеулеріңіз керек, яғни өздеріңізбен бірге 10 адам ертіп келулеріңіз керек. Ал үшін екінші шарт, достар, екінші шарт: астында описанияда тұрған инста парақшаға өздеріңізбен бірге 10 адамды тіркеулеріңіз керек. Иә, достар, оның барлығы, достар, қатаң түрде және әрине обязательно тексерілетін болады, достар. Иә, сондықтан міндетті түрде тексерулеріңіз керек, тіркел адам тіркеулеріңіз керек. Тіркемесеңіздер, достар, конкурсқа қатыса алмайсыздар автоматически. Ал, достар, үшінші шарт, яғни осы менің осы конкурс ұйымдастырып отқан видеомның астына өздеріңіздің жылы, яғни керемет комментарийлеріңізді жазып, қасына өздеріңіздің ВК ссылкаларыңызды қалдырып кетіңіздер. Егер де конкурста ұтып жатсаңыздар, мен сіздерге сол ВК парақшаларыңызға жазатын боламын. Иә, ал, достар, приз қандай деп отқандарға айтарым, достар, приз бір апталық ваучер, яғни бір апталық ваучер. Иә, бір апталық ваучер. Бір апталық ваучер дегенді түсінбегендерге айтарым: сіздерге бір әр күн сайын 60 алмаз береді, яғни ол бір аптаға созылады, яғни бір апта бойы сіздерге алмаз беретін болады. Оның барлық жинағы, достар, 420 алмаз береді. Бір аптада жиналған алмаздарыңыз 420, яғни пропуск сатып алуға да, достар, мүмкіндіктеріңіз бар. Ал енді, достар, бұның жауабы мен 5000 подписчик жеткенге осы конкурстың жауабы стримда. Ну, достар, стримда да өтуі мүмкін, стримда болмауы да мүмкін. Яғни, достар, мен жекеге, ну, видеоға түсірмеймін, сіздерден ойындар, яғни сіздердің аккаунттарыңыздың пароль мен нөмірін сұраймын, сосын стримда сол ваучерлеріңізді салып беретін боламын. Яғни басқаларға парольдарыңызды көрсетпеймін, только стримда, ну, салып беретін боламын ал ваучерлеріңізді. Ал былай парольдарыңызды видеоға түсірмей алатын боламын, сондықтан, достар, уайымдамаңыздар. Ал, достар, осымен видео аяқталды. Менің арнама тіркеліңіздер, лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар, достар. Иә, достар, осымен видео аяқталды. Амандықта жүздескенше, сау саламат болыңыздар.